жахандану бул жаңагы мына американдык бастык үлгү дейди. Биз одан кашшакта кутуламыз, кашсак утуламыз биз кайта. Жахандануунун каупу бизге ошо убакытта көрүнөт да. Биригүү, киригүү, биригейленүү деген сыяктуу го энди. Бәсекелик кабилет, билимдин салтанаты, бунсуз биз жахандануду өзүбүздүн пайдабызга шеше алмайбыз. Досуган карсы кандай баска кандай күч кубат бар? Kazak halkının potansiyel bu teknikal olacağından da ursal emes. Talay boğanda da bu problemi el kun tertibinde tur. Biz özümüzdü özümüz tümendetuden kutulu kerek da osı jahandanu kezinde. Armıstar ağayın ұлттың ұлы мұратын, ұлы құндылықтарын ұлықтап жүрген руханият бағдарламасының бүгінгі хабарын жаһандану және біз деп атадық. Алдымен студияға келген қонақтармен таныстырып өтейін. Белгілі саясаттанушы Дос Көшім Мырза, белгілі жазушы-драматург Серік Асылбек Мырза, тарих ғылымдарының докторы профессор Хангелді Әбжар ағамыз. Тақырыптың өзі аты айтып тұрғандай, білесіздер, жалпы біз өзі кеше талай мына изимдердің рұқшағынан шыққан ұрпақпыз ғой. Талай ағымдарды көрдік. Мына марксизмдегі, ленинизмдегі сол рухта тәрбиелендік деген сияқты. Одан келіп енді мінекей тәуелсіздік алдық. Тәуелсіздік алғаннан кейін тағы мынау жаңағы изим деген сияқты изациялар басталды. Мысалы, глобализация дейді. Одан кейін урбанизация дейді, модернизация дейді. Жалпы осылай кете береді. Кез келген рухы күшті мығым мемлекет бұндай қауіп-қатердің ешқайсынан да қорықпайды. Солай ғой. Сарапшылардың айтуынша, бұл мына жаһандану, бұл жаңағы мынау американдық бастық үлгі дейді. Бұл жаңағы мынау өзін өзі тануға бет бұрған мемлекеттерді адастырудың бір жолы дейді ғой тұрқы. Енді әңгіме көп, әңгіме көп. Ал енді осы жаһандану жөнінде менің енді айтқаным басқа әңгіме, енді сіздердің пікіріңізді тыңдасақ. Жаһандану дегенді мен өзім былай түсінемін. Бұл әлемдік деңгейдегі бірігу мен кірігу. Демек, мемлекеттердің шекарасы, мәдениеттердің шекарасы, тағы-тағы бірінен-бірін бөліп тұрған ерекшеліктердің шекарасының жойылуы. Бұл объективті құбылыс. Бірақ не нәрсенің болсын, жағымды жағы бар да, жағымсыз жағы бар. Жаңағы сіз айтқан әлгі ұлтты жойып жібереді, тілді жойып жібереді деген сияқты қауіп, қатер осы жаһанданудың жағымсыз жағын баса көрсеткен мәселе. Бірақ жағымды жағына келсек, біріге отырып, кіріге отырып, әр мемлекет, әр халық өзіне тән қасиеттерін, құндылықтарын сақтай алса, жаһандануға, жаһандануды өзіне икемдей алса, пайдасын кәдеге жаратып, қауіпсін ысырып тастай алса, біз жаһандануын тек құтатын боламыз. Яғни әлемдік кірігу мен бірігу бұл жер бетін ғана қамтып кеткен жоқ қазір. Ол анау космоста да кетіп қалды. Бірлесіп космосты игеріп жатыр, бірлесіп экологиялық мәселені шешіп жатыр. Бұл ешкімнің ойлап тапқан емес, бұл ғылымның, техниканың, адамзаттың дамуының қисынды бір деңгейі, қисынды бір сәті. Біз одан қашсақ құтыламыз, қашсақ құтыламыз біз қайта. Оның болмысын, табиғатын біліп, соны басқарып, игеріп, өзімізге жұмыс істеуге тырысқанымыздан артық басқа жол жоқ. Бұл жаһандану дегеніміз өзі мұрын тарихта әртүрлі форматта болған, әрбір елдерге әрқалай әсері болған. Болды. Ал қазіргі түрі бұл басқаша, бұл қазіргі форматы бөлік демекшісі болды. Бұл өңірлік деңгейде жаһанданды. Сондықтан оның пайдалы жақтарында, зиянды жақтарында сезініп қабылдау керектігіне әңгімені айтасыз ғой. Мен де осы пікірді қолдаймын. Бұдан қашып құтыла алмайсың. Қашудың да қажеті жоқ, қорқудың да қажеті жоқ. Жаһандану ол баяғы орта ғасырлардан басталған, баяғы жібек жолы, үлкен сауда жолы. Сол жаһандану деген сөздің енді былайынша алсақ
қазақша қарапайымдандырып алсақ, ол бірігу, кірігу, бірігейлену деген сияқты ғой енді. Сол баяғы Жібек жолының кезінде де мына халықтардың интеграциясы, араласуы, сауда, экономикалық жағдайдың келуі ол мысалы сол елдегі мәдениеттердің араласуына өркениет негізде жүрді ғой енді. Иә, өркениет негізде жүрді. Бірақ енді мына қазіргі кезде біздің бәріміздің қатты былай қорқып жатқанымыз жаңа өзің айтқандай қали. Ол қазір жаһандану үдерісі өте күшейіп кетті. Мына телевидениенің арқасында, интернеттің арқасында әлем тарыла түсті. Иә, және мынау технологияның даму арқасында мысалы Америка Құрама Штаттарында 12 сағатқа үлкен самолеттермен ұшып барып жетіп баратын болдық. Міне осылардың барлығы сол жаһан баяғы кезден басталған жаһандануды өте шапшаңдатып дамытып жатыр. Мынау әлемде 7000-ге жуық тіл бар екен. Солардың айына екеуі өледі екен. Ол бұл бір жағынан жаһанданудың да бұған әсері бар. Өйткені ол осы процесті тездетті. Жаһандану 20-ші ғасырда да жүрді. Мысалы, біз Совет одағы жаңадан құрылған кезде Совет одағының қарамағында халықтардың 197 тілі болған. Сондай ұлттар мен ұлыстар болған. Ал Совет одағы тараған 1991 жылы соның 120-сы ғана қалды. Сол 70 жылда 70 тіл жоғалып кетті. Совет дәуірінде де орыс мәдениетінің, орыс тілінің негізінде бізде кіші жаһандану жүрді осы Совет одағының қармағында. Ал енді одан сақтанудың ең басты жолы қазір жұрттың барлығы содан енді тілін мәдениетінен айырылып қалмау үшін бәсеке күрес жүріп жатыр. Бұрынғы біз өмір сүрген жағы қалесен айтып отырған 20-ші ғасырда мынау бәсеке социализм мен коммунизм арасында жүріп атса, қазіргі бәсеке мынау 21-ші ғасырда өркениеттердің арасында жүріп жатыр. Діндердің, мәдениеттердің, тілдердің арасында жүріп жатыр. Қайсысы басым болса, мысалы қазір англосаксондық мәдениет басым, сондықтан ағылшын тілінің жаңа үстемдігі, ағылшын мәдениетінің үстемдігі күннен күнге өршіп келе жатыр. Ал енді мен жаһандануды өте тамаша жеңудің үлгісі Жапония деп білемін мысалы. Жапония өзінің мәдениетінен де, кимоносынан да, тілінен де, бүткіл салт-дәстүрінен де айналған жоқ. Жаһандануға өте белсенді кірісті. Барлық айтқан пікірлерге мен қосылам, шындығында бұл табиғи процесс екеніне. Табиғи процесс, бірақ әңгіме қашып құтылу керек пе, жағалды, не дейміз, бөлекшелену керек пе, әңгіме ондай емес сияқты да. Әңгіме осы жаһандандыру, бұл енді ғылым техниканың дамыған уақыттарда бірін-бірін жақындатуы ғой елдердің, халықтардың. Бірақ осы жерде негізгі бір мәселе бар да, кез келген мемлекет өзінің мемлекеттік мүддесі бар, өздерінің өмір салты бар. Соны осы жаһандану арқылы міндетті түрде таратқысы келеді. Жаңағы жаһанданудың қаупі бізде осы уақытта көрінеді. Егер өзіңнің жаңағы аяғыңнан тұрып, өзіңнің жаңағы ұлттық құндылықтарыңды тірілтіп, өзіңнің мәдениетіңді, өзіңнің дініңді бәрін ұстайтын деңгейге жеткен уақытта жаһандандырудан біз онша оны бір проблема көріп осылай талқыламас едік та, бізде ол бар. Мысалы, орыспен араласу арқылы біздегі ең үлкен бір мейрамымыз қазір жаңа жыл болып кетті. Ал ертең менің жаңағы немерелерім Хэллоуин деген Американың бір мейрамы бар. Соған көшіп жатыр. Мысалы, осы техника арқылы, теледидар арқылы, телефон арқылы келді ме, біз соларды алуға өте бір, не дейміз, ынталы халықтың біреуімізді осы бір әр уақыттарда күдікпен қауіп сияқты болады да, жаһандану кезінде соған ұлт дайын ба? Негізінен мемлекеттер өзгереді, мемлекеттер қосылады, басқа қылады. Ұлт бірақ сол мемлекетті құрайтын негізгі фактор, сондықтан сол ұлттың жаһандану кезіндегі деңгейі, сапасы бұл бізді ойланту керек, әсіресе қазақ ұлтын ойланту керек. Жалпы қазір мына елімізде мына сарапшылардың айтуынша, кейінгі бір мәліметтерге қарағанда мынау жалпы патриоттық ұлттық рухты жоғары бағалайтын топ басым. Бұл жаңағы мемлекеттің саясатын жақтаушылар деуге де болады. Бұл былай қарағанда. Ал енді бұл жаһандануға қарсы әрине әрбір мемлекет, меніңше енді мына үлкен өсіп өнген мемлекеттер көп қиналмауы мүмкін, өйткені олар өзі ұзақ жылдық тарихы бар қалыптасқан мемлекеттер ғой. Мысалға, сондықтан олар жаңағы мызғымас
кәдімгі мемлекеттер. Ал енді бірақ біздің осы жаһандану менен күресті деп ойлаймын. Мына мемлекет тарапынан мысалға мен ойлаймын, көптеген тірліктер қолға алынып жатыр. Неге? Мысалы, сіз қараңыз, осы елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар деген мақаласы жарияланды солай ма? Одан кейін мына ұлы даланың жеті қыры жарияланды. Бұның барлығы мына ұлттық мүддені көздеген, ұлттың даму бағытын айқындаған, осындай процестерге қарсы жасалып атқан кәдімгі мемлекеттік деңгейдегі кәдімгі бір бағдарлама деуге болады ғой. Сондай бағытта қолға алынып атқан дүниелер дейміз де, осының барлығын бізде түйсіну, оқу, осыны басшылыққа алу қайдан келді мысалы? Сен тарихыңды, тегіңді жаңғыртуың керек, тұлғаларыңды құрметтеу керек деген мәселелердің барлығы осы дүниелерде айтылып жатыр. Мысалы, кешегі мемлекет басшысының кейінгі жолдауында енді 11 тармақтан тұрады, соның соңындағы ең түйіні мынау ұлттың жаңа болмысын қалыптастыру деді. Солай ғой. Осының өзі де менімше осындай процестерге, осындай кәдімгі әлемдік деңгейдегі кейбір елдерге белгілі бір деңгейде қауіпі бар процестерге қарсы жасалып жатқан менімше бағдар деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, қалеке. Мынау жаһанданумен күрес дегеннен көрі жаһандану жағдайында өзіңді өзің сақтау, өзіңнің қабілет қарымыңды ашу деген ұғыммен жұмыс істесек жаман болмас. Біздің бұл бағыттағы ең басты қадамымыз, олжамыз дейік, шартымыз ол 91 жылғы 16 желтоқсан тәуелсіздігіміздің жарияланғаны. Сол сәттен бастап біз жаһанданудың саналы түрде болды ма, санасыз түрде болды ма, салмағына жаншылып қалмаудың қамына кірістік. Сол сәттен бастап мемлекеттік құрылымдар пайда болды, шекаралар бекемделді, тағы да көп қойынды. Ал енді мұның сыртында мемлекеттік бағдарламалар қабылданды ғой. 2030, 2050, мәдени мұра, халық тарих толқынында деген сияқты. Осы бір қозғалыс, тарихтың қозғалысы, 17 жыл үлкен бір оқиға, жаңағы өзіңіз айтқан рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласының, бағдарламаның жүзеге келуімен бір көмкерілді. Бірінші кезеңін артта қалдырып, біз енді сапалы жаңа кезеңге бастық деп ойлап отырмыз. Ондағы айтылған әлгі ұлттық код деп отырмыз ғой. Ал енді ол біздің жаһандануға жойылмауымызға септесе, бірақ жаһанданудың кесапатын, жаһанданудың әкелетін зардабын бәсеңдететін, тоқтататын ұғым бәсекелік қабілет, білімнің салтанаты. Бұнсыз біз жаһандануды өзіміздің пайдамызға шеше алмаймыз. Білімді байытасынып, 28 жыл айтып кетіпті. Ендігі уақытта біздің тағдырымыз, болашағымыз ғылым мен техника деп кетіпті. Ол білімнің салтанаты деген сол. Ғылым мен техникасыз, білімнің салтанатынсыз біз түк істелмейміз. Ал енді бірақ әлі біткен шаруа аз, түсінік бар. Сана сезім бар. Ал өзінің қағида бар ғой. Өзінің құл екенін білген адам ол құл емес деген. Біз өзіміздің жаһанданумен бетпе-бет келгенімізді білуіміздің өзі жаһанданудан аман есен шығып, соның берерін алып қаламыз деген мағынаны білдіреді. Кешегі сөзіңіз аузыңызда, кешегі біздің Алашорданың мынау ардақтыларының көрнекті өкілдері ол кезінде әлемдік емес, жаңасы Жапонияны мысалға алып отырсыз, кезінде біздің осы сол ұлы тұлғаларымыздың өзі осы мына шығыс елдерін көп мысалға алған. Сол кездегі мынау ішкі империядағы жаһанданумен күресті ғой бұлар енді былайша айтқанда. Сол кезде мысалы біздің бүкіл жаңа тұлғалардың барлығы сол кезде барлығы оқулық жазды. Бүкіл ағартушылық жұмыстармен айналысты. Ал ол жаңағы сыртпен емес, мына өз ішімізбен күреспен жасалған нәрсе. Ішіміздегі жаңағы жаһандануымен енді былайша айтатын болсақ, қазіргі тілмен айтатын болсақ, ресейдің жасаған жаһандану ғой ол кезінде сізді қалай жаулау керек деген. Иә, өзіміздің масштабымызда жасалған кезіндегі совет үкіметінің құрамында әлгі алқаңның жаңағы мына президенттің жолдауында келтірілгендей оқуға білім керек, бай болуға кәсіп керек, әлгі күшті болуға бірлік керек дейтін, осы керектердің жолында жұмыс істеуіміз керек дейтін содан ғой. Сіз жақсы айтып қалдыңыз, мынау әлемде жаңағы 7000 тіл бар, айына 2 тіл өледі екен деп.
Мына Гумилев деген мырза айткан экен, атакты Лев Гумилев, мына әлсіздіктер жаһандану кезінде өзінің құндылықтарынан міндетті түрде айырылады деп. Осы Ресей империясының кезінде 90-нан астам болып ұшытылып кеткен екен. Бағана бір әңгімеде айттық. Осы кісінің осы ойы қазіргі күнде әлі күшінде тұр деп айтуға бола ма? Болады. Айына екі тілдің жойылып отыруы ол ұлттардың мәдениетін тілдердің арасында да бәсеке жүріп отыр ғой. Ол экономикада, саясатта ғана бәсеке жүріп отқан жоқ. Өмір дегеннің өзі ұлы бәсеке ғой. Бұнда әлсіздер үнемі жеңіліп отырады да, жаңағыдай ассимиляцияға ұшырап отыратын әлсіз ұлттар, әлсіз халықтар өзінің мәдениетін тілін дамытады. Оған жаңа сіздер дұрыс айттыңыздар, нақты қадамдар жасау керек. Менің ойымша, қазір ең бірінші жолда мына үш міндетті атқару керек деп ойлаймын. Әрине, бізде ол жақсы жұмыстар атқарылып жатыр, атқарылмады жатыр деп айта алмаймын. Бірақ енді бұл жеткілікті емес деп ойлаймын. Ол үшін тағы да мынандай үш нәрсеге асырысы мән беру керек деп ойлаймын. Бірінші, ұлттық мектептің моделін қалыптастыру. Бала 17 жасқа дейін өзі қалыптасып кетеді. 17 жасқа дейін сен ол азаматты тәрбиелеп шығара алмасаң, одан сен айырылдың, ол жаһандануға кетті деген сөз. Сондықтан мектеп ұлттық модельмен даму керек. Жаңағы техникалық пәндерден басқа дәл жақ химия, физика, математика деген пәндер енді ол жалпы адамзаттық қой. Ал мына гуманитарлық пәндердің ұлттық моделі жасалыну керек. Бұл бірінші. Екінші, өте актуалды бір мәселе бар енді. Менің жеке өзім ойым. Қазақ тілінде интернет дүкен ашу керек, кітап дүкен. Мысалы, қазір дүниежүзіндегі ең бай компания, Amazon компаниясы, қазір Microsoft компаниясының құрылтайшысы иесінің байлығынан да асып кетті. Дүниежүзіндегі ең бай компания, Amazon. Ол немен айналысады дейді ғой. Оның тікелей міндеті дүниежүзіне кітап саудасымен айналысады. Кітапты таратады, білімді таратады. Оған енетін кітаптар, мен бұлай байқап көрдім, аздап зерттеп. Оған тек сіздің ағылшын тіліндегі кітаптарыңыз ғана алынады, оған испан тіліндегі кітаптар алынады, орыс тіліндегі, сол сияқты, қытай тіліндегі деген сияқты, мына Біріккен Ұлттар Ұйымының ресми тілдеріндегі дамыған 5-6, ал сіз оған қазақ кітабыңызды қоя алмайсыз. Өйткені онда веб редакторлар жоқ қазақшаны алатын. Ал сондықтан басқа елдер қайтып жатыр. Швеция, Финляндия, Венгрия сияқты өздерінің ұлттық интернет дүкен магазиндерін ашып жатыр. Бұл, яғни, сіз ол магазин ашылса, дүниежүзінің қай жерінде отырып, қазақ тілінде жазылған ғылыми монографияларда, романдарда, киносценарийлерде сіз Нью-Йоркта отырып та оқи бересіз, Баян-Өлгейіпте отырып, Алматыда да немесе Ташкентте де отырып оқи бересіз. Бұл біздің жағы ұлттық сапамызды жұтылып кетуден сақтаудың ең бір жолы, оған өте көп қаражаттың да қажеті жоқ екен. Осы күні бүгінге дейін интернет дүкен жоқ. Онда электронды кітаптар сатылады. Олардың бағасы арзан. Мысалы, сіздің кітабыңыз қағаз варианты 3000 теңге болса, онда 300 ақ теңге оны сатып алады, 30% сізге түседі, соны жазған. Қол жетімді қазір аласыз да, қазір пайдалана бересіз. Бұл жаһандануға құтылудың бір жолы. Екінші жолы мен өткен бір мақаламда да айттым, ұлттық терминология институтын ашу керек. Ай сайын ағылшын тілінен, неміс тілінен, басқа да дамыған елдердің, ғылым дамыған елдерден ондаған, жүздеген терминдер келіп жатыр. Солардың бәрі аударылмаған, жүйеге түспеген, ғылыми сараптамадан өтпеген. Сондықтан да ғалымдар өзінің монографияларын қазақ тілінде жазбайтын, гуманитарлық пәндерден басқасы. Өйткені ол Франциядағы да, Германиядағы да оны күнделікті сараптап, бюллетенге шығарып, мына терминдердің деп отырған жоқ. Сондықтан да ғылым тіліне айналмаса қазақ тілі, ол глобализацияға жауап бере алмайды, ол жұтылып кетуі мүмкін. Сол кезде қазақ тілі ол ғылымның да тіліне айналады. Ол монографиялар, диссертацияның да тіліне айналады, және ол өнердің де тіліне айналады. Жаңағы еді сіздің сол жаһандануға жалпы қарсыстырудың бір амалы. Сіздің өзіңіздің бір амалыңыз ғой. Ал енді жаңа бай мәдениет дегеннен шығады. Біздің қазақ халқының өзінің 5000-нан астам ән күйі, эпостық жырлары бар халық.
Мындай дүние әлемнең кез келген елінде болмайды. Мысалы, бұл үлкен рух, үлкен күш қой. Жаңағы өнерімізді айтып отырмыз, мәдениетімізді айтып отырмыз, ғылымымызды айтып отырмыз. Сіздің тарапыңыздан енді осыған қарсы қандай басқа қандай күш қуат бар? Ішкі иммунитетті күшейтетін ұлттың, мысалы, қол қалатын басқа бір тың бір әдістер, тәсілдер бар ма мысалы? Жаңа Секең айтып кетті ғой, ғылым тілі даму керек деп. Сонда есіме менің Ресейдің тарихы түсетті. 18-ші ғасырдың ортасында Ресейдің академиясы да жоғары оқу орындарында да орыс тілі қолданылмаған. Француз тілінде тұғын бәрі. Осыны мысалы біздер қазір жаңағы не дейміз, оққан деген саяси қоғамда өмір жүрген азаматтар айтып жатырмыз да, олар өздерінің ұлттық бағытты қалай ұстайтынын көрсеткенде қазақ халқының жұмылатын бір өнегесі болады, жұмылатын бір өзегі болады қарайтын. Сіз енді мына жалпы тұлғалар міндетті түрде айтып отырсыз ғой, мысалы міндетті түрде тұлға болу керек, мысалы осы тұлғалар алға шығу керек дейсіз ғой. Енді қазақ әр уақытта бір рағы ханның, бидің, шешеннің соңынан еріп соларға құдайдай берілетін халықпыз да. Себебі олар шындығында да адал да, салиқалы да, ақылды да адамдар болған ғой. Бұл енді табиғи түрде таңдалып шығады ғой. Жаңағы билерді ешкім мен Оксфордтан би деген сөзді алып келдім деп қасына іліп қоймайды. Халықтың өзі таңдап оны би қылады. Ал енді жаңа тарих жасайтын үш күш бар дедік қой енді: билік, тұлға, халық деп. Ал енді осылардың әрекеті, тіршілігі бәрі бір нүктеге ұру үшін қоғам тарапынан, халықтың тарапынан сұраныс болу керек, қажеттілік болу керек. Бізде сіз айтып отырған жаңағы магазин, дүкендер, интернет тағылар сұраныс жоқ. Халқымыз бір бірегейлігінен әлсіреп тұр, ажырап тұр. Орысшыл қазағымыз бар, батысшыл қазағымыз бар, басқа дінге кіріп кеткен қазағымыз бар, жаһанданып кеткен, нарықтан басқаны білмейтін қазағымыз бар. Мынау сырттан келді қандастарымыз, олардың да өзгешелігі бар, өзіндік. Міне осы біздің бірегейлігіміздің әлсіздігінен сұраныс жаһандануға төтеп беретіндей, қазақты алға сүйрейтіндей сұраныс бір арнаға түскен жоқ әлі. Мемлекет басшысының жолдауында, осы кейінгі жолдауында менің бір ұққаным, мына ұлттық деген мәселеге, осы ұғымға көп мән берілді. Ұлттық деген. Ал енді бұның бәрі тегін емес қой. Әрине. Мына саясатшылардың айтуынша, мына білгір ғалымдардың, сіздердің айтуынша, бұл мына осындай сырттан келетін күштерге қарсы бір керемет тәсіл, керемет нәрсе, ол сіздің ұлттық идеяңыз дейді. Иә. Ұлттық идея арқылы қарсы тұру. Солай ғой. Менің ойымша әркімнің өзінің ойында бір анықтама бар шығар да. Менің өзімнің ұлттық идея деген нәрсені, ұлттық идеология деген түсінетін бір ақ нәрсем бар. Бұл ұлттық мемлекет құру. Дүние жүзіндегі елдердің 99% ұлттық негіздегі мемлекеттер. Ол мен Франция болсын, Италия болсын, енді Жапония, Израильді былай қойған ақта бәрі ұлттық негіздегі мемлекеттер. Ол француз халқының мемлекеті, ол неміс халқының мемлекеті, ол жапон халқының мемлекеті. Мына ұлттық рухы биік, мықты ұлт, әдебиеті, өнері мықты, мәдениеті дамыған ұлт қана біз осы неге тойтарыс бере алады. Мына сырттағы әлгі жаман дағдыларды, әдеттерді кіргізбейді деген сияқты мағынада әңгіме айтып жатырмыз. Біз сол бір бәсекеге қабілетті, жұрт сүйсінетіндей бір тауар шығарып отырмыз ба мысалы? Е болмаса басқа біздің бір зауыттарымыз бар ма деген сияқты. Меніңше осы мына басқа да аспектілер бар. Міндетті түрде. Осыған қарсы күрестің бір түрі бұл бәсекеге қабілетті болу мысалы. Ол жаңағындай жағдайларға жол беру мысалы. Бидай сөз деген бар, бидай нан деген бар ғой. Сол әлемді, жаһанды, жаһанға өзіңді мойындату үшін өнімің болу керек әлемдік деңгейдегі. Бидай наның болу керек әлемдік деңгейдегі. Мынау Ж8 деген бір ұйым бар ғой, жыл сайын бас қосып отыратын үлкен сегіздік. Біз жаһанданудың ұйтқысын, жаһанданудың модасын, сәнін бәрін анықтап отырған солар. Ал біз жаһанданудан тыстырған жоқпыз, бірақ жаһанданудың шет жағындағы мемлекетпіз. Олар болмай біздің өнімдеріміз шынында да нарықты әлемдік жаулап алмай бізбен ешкім санаспайды. Біздің аяғымыздан тік тұруымызға бірден бір үлкен күш ол мынау инвестициялар сырттан келетін. Мысалы әлемдік экономикаға
байланысты бізде инвестициялар көп келеді. Ал енді соны басқаратын ұлттық кадрлар. Yeah. Соны өткенде президент бір сөзінде осы мәселені жақсы айтты. Біздің мұра қазіргі кәсіпкерлердің мысалы осы әлемдік әкеліп атқан инвестицияларды игеруде мысалға олардың қабілеті, олардың жаңағы соны мына ұлтқа, осы халыққа пайдалану, тиімді пайдалану жолындағы әрекеттерін айтты. Менімше бұл ең бастысы аяққа тұру үшін, қуатты мемлекет болу үшін ең бастысы жаңағы әдебиет өнер болды сенің рухыңды шыңдайтын нәрсе. Ал ең алдымен жаңағы бұл жерде ұлттық намыс та барлығы да менімше осы жаңағы бәсеке қабілеттік соны жолға қоймай, дамымайды деп ойлаймын. Мен осы жерде айта кетейін, мен мына қазақ халқының бұл жөндегі потенциалына сенемін. Бір қарапайым ғана мысалдар айтайын. Мысалы, соңғы жылдары Қазақстандағы мынау Талдықорғанда аккумулятор қайнар заводының өнімдері бәсекеге қабілетті дүниежүзілік рынокқа шығып жатыр. Оны Иран көптеп сатып алып жатыр. Ресей сатып алып жатыр. Қытай сияқты үлкен мемлекеттер сатып алып жатыр. Ол дүниежүзінде аккумулятор шығаратын заводтар жалғыз Талдықорғанда емес, көп. Бірақ солардың ішінен ол бәсекеге қабілетті қылып оны басқарып отырған біздің қазақ азаматы анау. Сол сияқты енді аузымызды қушеппен сүрте бермей, өйткені бізде қазақ халқының потенциалы бұл техникалық жағынан да осал емес, былай салыстырмалы түрде. Мына біздің өзіміз отырған Алматыда электр счетчиктер шығарады, мына су өлшейтін нелер аппараттарды шығарады. Олар да дүниежүзілік рынокта мынау Қытай, Ресейдің үлкен алып рыноктарында экспортқа шығарылып жатыр. Оған бізге жылына пәленбай миллион доллар біздің елімізге солардың ақшасы келіп жатыр. Немесе Кентаудағы трансформатор заводын алайық. Бүткіл Орта Азияның елдері сол Кентау шығарып отырған трансформаторларды пайдаланып отыр. Сонымен бірге Иранның, Қытайдың, Ресейдің де рыногінде өтімді. Міне осындай тіпте біздің анау Оралдағы Зенит кеме жасау заводы бұрын жоқ еді, қазір кеме жасап өзіміз военный корабльдерімізді теңізде қазір 22 ма сондай кеме жасап шығарды. Олар қазір біздің мынау Каспийдегі акватория, теңіз акваториясын өзге сыртқы күштерден қорғап отыр браконьерлерден. Біздің енді анау енді Астанадағы Локомотив вагон шығаратын заводтарды айтпай қояйық, енді оны айтсақ біреулер айтуы мүмкін, ол Америка Құрама Штаттарының инвестициясын солардың ол құрастыру заводтары ғой деген сияқты. Бірақ қазір біздің анау автомобиль заводтарының да 30-40% детальдары өзімізде шығарылып жатыр, мына Өскемендегі недегі. Сондықтан қазақ халқының бұл жағынан тез көтеріліп кетейін деп отыр. Тек қана бірақ нәрсе бізге жаңағы Доскең айтқан сияқты жақсы бағыт беретін бір күштер болу керек та. Ең басты мен ойлаймын, ең басты ұлттық идея не деп сұрап қалдық қой жаңа. Менің ойымша мемлекеттің алдында тұрған ең басты ұлттық идея қазақ халқының санын көбейту. Осыншама түрлі көптің арасынан неше түрлі данышпандар шығады, неше түрлі конструкторлар да, инженерлер де шығады. Біздің математикадан, физикадан біздің балдарымыз дүниежүзілік олимпиадада 4-5 орын алып келіп отыр дүниежүзінде. Ол нені көрсетеді? Біздің потенциалымыздың өте үлкен екенін көрсетеді. Мысалы, біздің артымызда математикадан орын алған кезде Германия, Франция сияқты, Жапония сияқты мемлекеттің балдары біздің алдымызда болды. Біздің мына Димаштың дүниежүзілік вокал өнерін дүниежүзіне көтеру. Бұның өзі қазақ халқының зор потенциалы бар екен, егер дұрыс жолға салып жіберсе, бізде ең басты ұлттық идея мына аналарға ана капиталын жасап, балаларды көбейту, сөйтіп қазақ халқының санын кем дегенде 30-35 миллионға жеткізу. Сонда бәрі глобалдық неге біз жұтылып кетпейміз сол кезде. Қазақ ұлтының санын көбейту, сол үшін мемлекет саясат жүргізу керек. Демографиялық өсім қажет дейсіз. Иә, сонда бәрі болады. Сан сапаға айналады дейсіз. Сан міндетті түрде сапаға айналады. Қазір ауылдан қалаға қарай көшу үдеріс алды да, кейінгі мына нелігі деректер бойынша мына жалпы қазақтың жаңа демографиялық өсімі ауылда емес қалада байқалып отырды.
мисалы қалаға көшіп келген. Қала ауылдың бала саны азайып кетті бұл ауылдағы адам. Енді бұл жерде қанша деген күн көріс бар. Солай ғой. Сіз жақсы айтып отырсыз. Мына кезінде мысалы біздің мынау Шыңғыс хан бар. Енді дейікші мынау Еділ Аттилла бабамыз, мынау кешегі Ескендір Македонскийлер мысалға осылардың бір дүниені жаулады. Өзінің үстемдігін жүргізді. Дегенмен де менің түсінігімде бұл елдің атын шығаратын осындай жаңағындай сырт күштерге бір қарсы қоятын халықтың рухын биіктететін бұл тұлғалар деп ойлаймын. Дұрыс қой. Мысалы қазір мінекей Әл-Фарабидің мерейтойы, мына Абайдың мерейтойының тұсында мысалы қазақтың аты біраз жерге жетті. Біліп жатыр, естіп жатыр. Жетті жатыр, біліп те жатыр. Менімше жаһанданудың жолға қоятын оған кәдімгідей қарсы сөзіміздіңлеріміз қоюға болады деген. Менімше сол тұлғалар көп дәріптелу керек сияқты. Иә, әрине. Тұлға дәріптеуге мынау біздің ғалымдарымыз аз болжа салып отқан жоқ. Қазақ педагогикалық университеті Абай атындағы жақында ұлы дала тұлғалар деген сериямен 5 кітап шығарды. Ұлттық идея дегеннен шығады қалеке. Марқұм Ақсәлі Сейдімбек, қазіргі ақсақалымыз Қойшығара Салғара, мен үшеуміз ұлттық идея деген кітап жаздық. Иә. Сонда ахан ұлттық идея деп біз қазақ идеясы дегенді алуымыз керек деді. Жаңа досың айтқандай қазақ мемлекеті, қазақ елі деген сияқты. Ал енді ахаңның ол идеясына мен келістім де, мен өзімнің бір моделімді айттым. Я ол біздің ұлттық идеямыз қазақ елі азаттық, бірлік болу керек деп формулировкасын, идеологиясын айттым да, қалай болғанда да бұл проблема әлі күн тәртібінде тұр. 2014 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы біздің 21-ші ғасырдағы ұлттық идеямыз мәңгілік ел деп айтқан еді. Сол мәңгілік ел деген ұлттық идеяның бүгін шүгесін, кешегісін, бүгінгісін, ертеңін тарқатып мемлекеттік идеологияның бір үлкен парасына айналдыруымыз керек еді. Бренд туралы айтып кеттік та, бренд пен енді мынау жаһандану мәселесіне әрине қатысы бар. Әрбір мемлекеттің іштей бәсекелестігі өзінің атын шығару міндетті түрде болады. Бұл мемлекеттің бір саясаты деуге де болады. Енді бірақ қарап отырсаңыздар, біздің өзіміздің жеріміз, ауа райымыз бәрі мал шаруашылығына келеді. Енді жаңағы жаһандану деген уақытта ең басты мәселе халықтың әл-ауқатын жақсарту, халық өзі жағы жақсы өмір сүру ғой. Австралияда ешқандай бір бренд жоқ. Не Mercedes шығармайды, не автомат Uzi шығармайды, не Microsoft шығармайды. Бірақ бізден 10 есе жақсы тұрады. Неге? Мал. Біз менің ойымша сол уақыттардағы, сол тәуелсіздік алған уақытта өзіміздің мен енді шартты түрде этноэкономика дейік та, ұлттық экономикамыз. Соны біз дамытуымыз керек. Я, ол жақта мүмкін ешқандай бір бренд жоқ шығар. Бірақ ол халықтың әл-ауқаты көтерілген уақытта содан шыққан ақшалар білімге, ғылымға салынған уақытта, бұлар бірімен бір байланыстар уақыттарда. Елдің әл-ауқаты көтерілген уақытта ол басқа саланың бәріне тікелей әсер етеді екен. Ғылымға тікелей әсер етеді, оған бөлінетін ақшаға әсер етеді. Мен мысалы американдық жолдастарыма мынау қара сөзін оқу деп ұсынамын. Орысшасын оқып шығады да айтады маған. Дос дейді да, бір ұлылық бар дейді мынаның ішінде. Тамаша сөздер бар екен, бірақ менің миым кірмей тұр. Сосын мен түсіндім. Ол үшін қазақ болу керек екен. Ананың сөзін түсіну үшін де. Сенің қазақтың менталитеті, миыңның қыртысы, тарихыңның барлық қаныңда қалған ғана түсінеді екен. Сол сияқты біз өзімізді басқаларменен тек қана салыстыру емес, өзіміздің ұлыларымыз олардан кем ұлы емес. Мүмкін олар оны түсінбейтін шығар, қабылдамайтын шығар. Сондықтан біз неге біздің анауымыз бенен мынауымыз тең емес деп айтпау керек. Олар әр уақыттарда жаңағыны әлемге танытатындай мүмкіншілігі бар. Және сондай менеджмент бар. Мысалы біреулер айтады, неге SpongeBob тер бар ғой жаңағы мультфильм. Оны бәрі біледі де, біздің Алдар Көсе ертөстік мультфильміміз бар, оны көрмейді дейді. Оның себебі бар. Неге біздің Алдар Көсе жаңағы ертөстіктеріміз пакеттің сыртында, мына отырған стаканның сыртында, өшіргіштің сыртында тұрмайды. Әйтпесе жаңағының жаңа жылда киімін киіп алады ғой SpongeBob-тың. Дәл солай қылып бүкіл кешенді түрде таралу керек те, жаңағы идеология дегеніміз сол. Біз мультфильм шығарамыз да, мәз боламыз да, қаламыз. Ертең біздің мультфильміміз барлық жерді жаулап алу үшін оны жан жақтан мемлекеттік деңгейде оны таратады. Біз соның алғашқысын жасаймыз да, екіншісін жасамаймыз. Сондықтан жаңағы әлемдік деңгейменен жарысам деу емес, өзіңнің ұлыларыңның өзіңнің деңгейіңді ұстай отырып болашақ ұрпаққа шығу керек та. Жаңағы нететін жаңағы барлық жаңалық ашып дүниеде. Қазір менің ойымша бренд біреу, егер брендке келсек. Бұл Димаш. Мойындауымыз керек. Бренд Димаш болды. Қысқасы, ғылым жағынан, басқа жағынан жақсы азаматтар шығып, қазақтың атын шығарып жаңағы
әлемдік жаһанданудың кезінде біздің мемлекеттің жаңағы аты туы барлық жерде көріну үшін біздің жағдайымыз жақсы болу керек, біздің экономикамыз күшті болу керек. Сонда ғана біз жарысқа келе аламыз деп ойлаймын. Ұлтты сендіру керек өзінің өте мықты ұлт екендігіне. Мысалы, оның нақты дәлелін жаңа дұскегінде айтып кетті. Мысалы, біздің Динара Садуақасова дейтін қызымыздың дүниежүзі бойынша шахматтан чемпион болу. Жансай Әбдімәліктің дүниежүзілігі ақыл ойдың, спорттың ең жоғары түрі шахматтан чемпион болу. Жаңа біздің физика, математика, информатикадан біздің балдарымыздың 193 елдің ішінен 4-ші, 5-ші орын алуы. Орынбек Жолтықтың бектебінің балдары. Сосын ана қазақ түрік лицейлерінің балдары. Міне, содан кейін біздің боксшыларымыздың әлемдік рейтингте Кубамен бірге бірінші, екінші орындарда көтерілуі, бұл қазақ ренессансының байқаған адамға бұл басы, бұл біздің потенциалымыздың мықтылығы. Мысалы, қазақ мектебі нашар деген ұғым күні бүгінге дейін келе жатыр. Ал сол қазақ мектебінің түлектері жағы дүниежүзі бойынша физика, математика, химия, биологиядан дүниежүзінде жүлде алып келеді. 4-ші, 5-ші орын алып келеді. Біз жаңағы бір боксшымыз біреудің тұмсығын бұзып келсе, бәріміз аэропортқа барып гүлшоқтарын алып шығамыз. Ал біздің жаңағыдай интеллектуалдық, научный элиталарымыз дүниежүзілік жарыстардан озып келсе, оны ешкім білмейді. Жаңағы Доскен айтып отырған Димаштың вокал өнерінің дүниежүзі бойынша феномен болуы. Бұл біздің мәдениетіміздің, біздің қазақ мектебінің түлектерінің сондай озық мемлекеттерден озғаннан артық қандай дәлел керек мысалы? Біз өзімізді өзіміз төмендетуден құтылу керек та осы жаһандану кезінде. Біз алдамыз, біз жақсымыз, өйткені біздің жақсыларымыз бар ғой енді. Оны бірақ басқаларға тықпаламай ақ қояйық, неге ол дүниежүзілік деңгейге жетпеді деп. Біз өзіміздің асылдарымыз арқылы дүниежүзілік деңгейге жететін адамдарды тәрбиелеу керек та. Бұл біріне бірі берілу, сабақтастық деген осы болады та. Менің ойымша екі мәселе бар. Біріншіден, біз жаһанданудың жалынан ұстауымыз керек. Екіншіден, жаһанданудың жалынан ұстап, әлеммен біріккенде өзіміздің қазақ деген болмысымызбен, тілімізбен, байлығымызбен кірігуіміз керек. Үшіншіден, сол жаһанданған қазағымыз өзінің байлығына өзі ие болып, осы мемлекетті, осы елді, осы жерді шын мағынасында ғаламдық бір құбылыс ретінде дәлелдей алу керек. Қазақ мемлекеті күшею үшін глобализмнің алып жұтқыншағына жұтылып кетпеу үшін ең бірінші ұлттық идея қазақ халқының санын көбейту керек. Алып территорияда, ұланбайтақ территорияда отырған осы жерге ие болып қаламыз десе, ол үшін көп балалы аналарға мемлекеттік тұрғыдан саясат жүргізіп, соларға жағдай жасау керек, ана капиталын төлеу керек оларға. Екінші, қазақ тілі глобализацияға жұтылып кетпеу үшін ол ғылым тілін айналу керек. Сосын қазақ кітаптарын, қазақ руханиятын дүниежүзіндегі 18 миллион қазаққа қол жетімдету үшін кітап интернет дүкен дереу қолға алу керек. Ол жаңағы 1-2 мың данамен шыққан кітаптар ол 18 миллион халыққа жетпейді, ол ешқандай жұғынына жұқ болмайды. Яғни біздің ұлттың интеллектуалдық потенциалын күшейтеді. Яғни интеллектуалдық меншікте кәдімгі меншіктер сияқты қорғалады. Құрметті көрермен, біз бүгін сіздердің назарларыңызға үлкен бір өзекті тақырыпты әңгіме қозғадық, әңгіме ой пікір ұсыныстар айттық деп ойлаймын. Жалпы әлгі мен қауіп еткеннен айтамын демекші, бұның барлығы сол қауіп еткеннен, жақсы ниеттен. Осы ел биіктей түссе екен, рухымыз биіктей түссе екен, сырт күштерге кәдімгі өзіміздің баяғы ата бабамыздың ойымызда бар қасиетімен, мінезіменен төтеп берсек екен деген ниетпенен айтып отырмыз. Қош сау болыңыздар, санымызда көп болсын, сапамызда көп болсын. Рахмет.